районда бар вақтар қолдап, Жамбыл тауының етегінде ақ қар қауып көк мұзға түскен немеремнің аты Жамбыл болсын. Жер жанаты Жетісу демекші, қасиетті өлкенің бесігіне тербеліп өскен бозбала ақындық дарынымен ерте таныла бастайды. Өскен ортасын әнжырға бөлеп, қырғыз еліне де даңқы шығады. Дәл сол тұста өртте жалындап, жұрт аузына іліккен жас Жамбыл дүлдүл ақын Сүйінбайға жолығып, шәкірт атанып, батасын алады. Ақын сорып салмалық өнерімен қатар Көрұғлы Шахмардан сияқты жыр дастандарды апталап, айлап жырлап, ақындық жыраулық өнерін таныта бастайды. Қазақты танитын адамдардың барлығы Жамбылды 20-шы ғасырдың Гомері деді. Ғабит Мүсіреп феномен Феникс деді. Одан артық бағалар бар ма? Мен осы жақында ғана Жамбылдың жаңа естеліктер жинағын құрастырып жатырмын қазір. Сәбит Мұқанов, Мұхтар Әуез, Ғабит Мүсіреп, Әбілда Тәжібаев. Осы бұрынғы қазір арамызда жоқ 20-шы ғасырдың алыптары барлығы да Жамбылдың кемеңгер екенін ерекше атап өтеді. Қара өлеңнің биік шыңына шыққан ақынның мерейтойы ел-елде жер-жерде аталып өтуде. Бүгін Алматыда ақынға арналған Алматы қаласы мен Алматы облысының әкімдігі Жамбылдың ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, ізінше халықаралық ғылыми симпозиум ұйымдастырды. Бүгінгі симпозиумға Ресей, Грузия, Қырғызстаннан келген қонақтарымызға алғыс айтамыз. Жыр алыбы Жамбылдың шығармашылығы бүгінде толық зерттеліп біткен жоқ. Оның туындылары патриоттық сезімге тәрбиелейді. Жамбылдың есімі Қазақстанның бір облысына, бірнеше ауданға, бірқатар елді мекендерге, мекемелер мен оқу орындарына, өнер ордаларына берілген. Тағы бір қызық дедік, Жамбыл Жабаев әлемдегі жасы ең үлкен депутат ретінде тарих бетіне қалған екен. Гиннес рекордтар кітабына енбесе де, ол 92 жасында жоғарғы кеңес депутаты қызметін атқарыпты. Азамат Әуесқан, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.